эфирде өзекті бағдарламасы жүргізушімен Перизат Қуатқызы. Құрметті телекөрермендер, бүгін Жамбыл облысы тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаментінің 2020 жылдың атқарылған жұмыстарымен және ағымдағы жылға межеленген міндеттер турасында сөз қозғайтын боламыз. Студия қонағы Жамбыл облысы тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаментінің басшысы Дүйсенбаев Байқадам Еркінбекұлы. Тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаментінің негізгі міндеті туралы айтып өтсеңіз. Бүгінгі таңда біздің департамент негізгі міндеттері ол тұтынушылардың құқықтары бұзылған жағдайда арыз шағымдарын жүгінімдерін қарау, ол туралы шағымдарын максимально қанағаттандыру, сонымен қатар халықты тұтынушылардың құқықтарын қорғау саласы бойынша ақпараттандыру жұмысы, үгіт насихат жұмыстарын жүргізу, онымен қатар тұтынушылардың құқықтарын қорғау саласында тұтынушының құқығы бұзылған жағдайда консультативный көмек көрсету жұмыстары, сонымен басқа да жұмыстар атқарылуда. Байқадам Еркінбекұлы, 15 наурыз дүниежүзілік тұтынушылардың құқықтарын қорғау күні, осы турасында қысқаша баяндап өтсеңіз. Бұл 15 наурыз дүниежүзілік тұтынушылардың құқықтарын қорғау күні, кішкене қысқаша айта кетейін, бұл күн дүниежүзілік күн мейрам. Шыққан күні Біріккен ұлттар ұйымының шешімі бойынша 1983 жылы 15 наурызда бастап, 11 наурыздан бастап дүниежүзілік тұтынушылардың құқықтарын қорғау мерекесі аталып өтеді. 1962 жылы 15 наурыз күні АқШ президенті Джон Кеннеди конгресте сөз сөйлеп, бәріміз тұтынушы болып табыламыз деп айтылған. Тұтынушылар бұл кез келген жеке немесе мемлекеттік экономикалық шешімдерге әсер ететін ең ірі экономикалық қабат, бірақ бұл көбіне естілмейтін жалғыз дауыс болды деп айтып өтті. Содан кейін АқШ президенті тұтынушылардың құқықтарын қорғау саласы бойынша осы мысалы 4 қасиетті бөлінбейтін құқықтары атап өтті. Ол қауіпсіздік, ақпарат алу, таңдау және тыңдау құқығы. Содан бері міне бүгінгі таңға дейін 50 жыл өтті. Осы уақыттың ішінде тұтынушылардың құқықтары айтарлықтай кеңеюде. Біздің мемлекетімізде, Қазақстанда 2010 жылдан бастап тұтынушылардың құқықтарын қорғау заңы қабылданған. Әр жыл сайын тұтынушылардың құқықтарын қорғау саласы жақсарту дамасын үшін түзетулер енгізіліп жатыр. Біздің мемлекеттік тұтынушылардың құқықтарын қорғау мәселелерін маңыздығын ескере отырып, осы салада уәкілетті орган тұтынушылардың құқықтарын қорғау комитеті және оның аумақтық бөлімшелері тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаменттерін құрылған және оларға бақылау және қадағалау функциялары беріліп отыр. Сондықтан мына қазіргі таңда осы департамент жұмысын атқарып, жұмыстары кеңеюде. Ал департамент тарапынан 2020 жылы атқарылған жұмыстар жалпы ауыз толтырып айтарлықтай үлкен істер атқарылды ма? Иә. 2020 жылы департаментпен азаматтардан 302 өтініш қаралды. Тұтынушылардың құқықтарын қорғау саласы бойынша түскен өтініштердің талдауынан ала кетсек, Жамбыл облысында тұтынушылардың құқықтарын көбіне бөлшек сауда және тұрмыстық қызмет саласында және электронды сауда қызмет саласында жиі бұзылатыны анықталып отыр. Осы үш сала бойынша келіп түскен өтініштердің саны барлық өтініштердің пайызы 80%-дан асып отыр. Бөлшек сауда саласында сапасыз тауарларды айырбастаудан немесе қайтарудан бас тарту туралы өтініштер 40%-дан асып отыр. 14 күн күндізбелік күн ішінде сапалы тауарды қайтаруды бас тарту туралы өтініштер 27% көрсетіліп отыр. Тұрмыстық және қызмет көрсету саласында тұрмыстық техниканы жөндеуге байланысты өтініштер 51%, 3.10% көрсетіліп отыр. Электронды сауда саласында тауарларды қайтарудан немесе айырбастаудан бас тарту туралы өтініштер 52.2% құрап отыр.
Сондықтан мен бүгін өтініштердің динамикасы бойынша 2019 жылмен салыстырып көргенде 2020 жылы 9%-ға асып отыр 2019-дан. Шағын көп түскен ғой. Шағын көп түсіп отыр. Мысалы 2019-да жалпы алғанда 277 өтініш түссе, 2020 жылы 302 өтініш түсіп отыр. Өтініштің сипаты бірыңғай барлық өтініштердің 2% бөлшек сауда саласында жатады. Әр қарай тұрмыстық қызмет және интернет сауда салаларында өтініштер тұрады. Тағы айта кетейік, қабылданған жауапкершілік шаралары туралы, мысалы, басқа мемлекеттерге органдарына өз құзыретін шегінде қарау үшін жолданған өтініштердің саны 20-дан астамат отыр. Департаментпен қанағаттандырылған өтініштердің саны 72 өтініш қаралып отыр. Оның ішінде 2 өтініш бұрынғай жоспардан тыс тексеру ашылып, оны айта кетуіміз керек, бізден Тараз қаласында Катон магазині жауапкершілік шектеулі серіктестігі. Киімдер дүкені, иә? Жоқ, Катон. Одан кейін Арена S жауапкершілік шектеулі серіктестігі. Бұл жаңағы ірі кәсіпкер Сулпак магазиніміз. Сол кісілерге осы екі субъектке біз тексеріс ашылып, тексерістің нәтижесінде міне нұсқау беріліп, тиісті түрінде орындауға, сонымен бірге субъектілерге ескерту түрінде әкімшілік жаза қолданылды. 2020 жылы тағы айта кету керек, департаментпен тұтынушыларға 5.454.000 теңге қайтарылды. Яғни бұл ақша алай айтып отқан сумма, бұл мысалы жаңағы сапасы тауар алған кезде тұтынушының құқығы бойынша не тауарды қайтаруға, не өзінің ауыстыратын тауар жоқ жағдайда ақшасын талап ететін құқығы бар. Сондықтан мынау қайтарылған ақшаның суммасы барлық осы өтініштер, оның ішінде жаңа сол 52 тұтынушының сатып алынған сапасы тауарларының айырбастауынан қайтарылған ақшалар. Тағы да айта керек, жұмыстар керек. Олар мысалы жаңағы бізде 2020 жылы 25-ші маусымда тұтынушылардың құқықтарын қорғау саласы бойынша біздің заңға өзгерістер мен толықтырулар енгізілген. Ол заңда бізге бәленбай жылдан бері бөлінбеген осы функциялар беріліп отыр, яғни жаңа бақылау қадағалау функциялары. 2020 жылы қазан айынан бастап үкіметтің жаңағы проверочный лист деп айтамыз ғой, сол бекітіліп қазіргі таңда департамент толығымен бақылау және қадағалау функцияларымен жұмыс атқаруда. Жаңағы заң бұзған кәсіп иелері, дүкен болсын, жалпыларға әкімшілік жауапкершілік қарастырылған. Бірінші айыппұл түрінде бірінші ескерту, ескертуден кейін ары қарай уже егер де бір жылдың ішінде сол субъект қателікті қайталап отырса, 50-ден 100 МРП-ға дейін айыппұл қаралған. Ал біздің өңірде тұтынушылардың құқығын қорғау қай деңгейде деп ойлайсыз? Біздің деңгейде қазір толық деп айтуға болмайды, орташа деңгейде. Барлығымыз білмейміз, тұтынушылардың құқықтарын қорғау саласы бойынша өздерінің құқықтарын қорғай алмайды біздің азаматтарымыз. Оны көтеру үшін деңгейде жұмыс жасалып жатыр, ақпараттандыру жұмыстар, осындай СМИ, одан кейін жаңағы әлеуметтік желілерде барлық біздің материалдарымыз жарияланып, одан кейін осындай жиі осындай іс-шаралар атқарылып отыр, ақпараттандыру жұмыстары. Жаңа өз сөзіңіз айтып кеттіңіз ғой, шағымдарды қараудың жаңа жүйесі енгізілді деп. Жаңа жүйесі биыл енгізілді. Ол қаншалықты тиімді олар, ол жүйе сіздер үшін? Тиімділігі өте тиімді деп айтамын мен өзімнің нем бойынша. Мысалы бұрын мысалы қалай механизм десіп айтамыз ғой, мысалы тұтынушының құқықтары бұзылған жағдайда тұтынушы уәкілетті органға келген кезде уәкілетті орган ешқандай шара қолдана алмайтын тұғын, өйткені жаңа айтып отырмын ғой, бақылау қадағалау функциялары болмағандықтан біз арызды жаңағы тұтынушыға наразылық жазуға көмектесіп, оны ары қарай сотқа жолдайтын тұғынбыз. Ол жұмыс үлкен көп уақытқа созылатын. Қазіргі таңда бізде 3 сатыдан тұрады мынау механизм, арыз шағым қарау мәселелері.
ол біріншісі сатушы, яғни сатушы мен тұтынушының арасында келісімдері өздерінің, келіспеген жағдайда оның ішіне жаңағы қоғамдық бірлестіктерін қатысуын қамтамасыз ету. Ол жағдайда шешілмеген кезде екінші сатыға түсеміз. Ол екінші саты дегеніміз, олар біз жаңағы уәкілетті орган тұтынушылардың құқықтарын қорғау органдары, яғни соға арызданады. Бірінші сатыда шешілмесе, уже екінші сатыға кеп арыздарын білдіреді. Үшінші сатымыз енді ол нүкте қойылатын жер, ол сот. Яғни бірінші тұтынушы, дүкен иесімен мәселені шешуге, өз наразылық көрсетіп, претензияны не береді, мәселе шешілмесе, уже уәкілетті органға келеді. Сіздерге келіп шағымданады. Егер де бізден шешілмей жатқан жағдайда болатын болса, енді точка, нүкте қойылатын жер, ол сотта шешіледі. Жалпы осы бойынша көп жаңа тұрғындар біле бермейді ғой өздерінің құқықтарын. Осы бойынша иә, біз тұтынушылармен қоса тағы біз кәсіпкерлерді ескертіп отырып, ол кісілерге де жиі кездесу, түсіндіру жұмыстарын атқарып жатыр. Дәл осы сала бойынша міне халықтың тұтынушылық салттығын арттыру мақсатында қандай іс-шаралар бізде атқарылып жатыр? Халықты бұрандыру жөнінен бойынша бізде мысалы былтырғы жылдары мынау Жамбыл облысының әкімшілігінің кәсіпкерлік басқармасымен бірігіп мынау кәсіпкерлерге тұтынушылардың құқықтарын қорғау саласы бойынша брошюра, буклеттер таратылды. Тараз қаласында ірі көшелерде Жамбыл даңғылы, одан кейін Асқаров көшелерінде билбордтар орнатылды. Үлкен даңғылдарда. Үлкен даңғылдарда, иә. Ол енді мынау ішкі саясат басқармасына да көп рахметін айтуымыз керек. Солардың кісілердің көмегімен осындай үлкен ақпараттандыру жұмыстары атқарылды. Сонымен қатар 2020 жылы жылдың басында біз мынау Жамбыл облысының әкімінің орынбасары, біздің кураторымыз жұмыс жоспары бекітіліп, ол жұмыс жоспарда жұмыстар, бірнеше жұмыстар көрсетілген. Яғни оның негізгісі ақпараттандыру жұмыстары. Не только бұл енді Тараз қаласында емес, жалпы айтқанда бүкіл облысымызда осы шараны жүргізу мақсатында қойылған жұмыстар. Яғни бұқаралық ақпараттандыру нелер, СМИ, жаңағы газетте соларға, сол аудандарға жолдаймыз. Айына бір рет ауданның газеттері біздің мақалаларымызды жариялауда. Ол кісілерге де көп-көп рахметімізді білдіреміз. Сол жоспардың арқасында мысалы ақпараттандыру жұмыстары атқарылуда. Онымен қатар мысалы бізде былтыр жаңағы осы 15 наурыз дүниежүзілік тұтынушылардың құқықтарын қорғау күні ауыл береке, ірі базарлар, Хайхармет ірі базарларында осындай акциялар жүргізілді. Тұтынушыларға брошюра, буклеттер таратылуда. Көп кісілер мысалы жаңағы өзінің несін білдіртіп, заинтересованностьын білдіртіп, қызығушылығын білдіртіп, ол кісілерге толық кеңес беріліп, біздің мамандармен көмек көрсетілді. Жалпы ашық есік күнін өткізу болашақта жоспарда бар ма? Ашық есік күні жұмыстар айына бір рет өткізіледі, бізде ашық өткізіледі. Көбінесе тұтынушылар келеді өзінің жаңағы сұрақтар бойынша кеңес алып, сол кеңестердің сұрақтарына толығымен біздің мамандармен жауап беріледі. Қазіргі таңда жұмыстарыңызда қандай да бір өзгерістер бар ма? Қазіргі таңда иә, өзгерістер бар. Айта кету керек, 2021 жылдан осы қаңтар айынан бастап біздің тұтынушылардың құқықтарын қорғау заңына сәйкес бізде e-тұтынушы деген платформа ашылған. Ол жаңағы әлеуметтік желі, болмаса интернетпен ашылған платформа. Ол кез келген тұтынушы, кез келген кәсіпкер болсын, өзі тіркеледі сол платформаға. Сол мысалы жаңағы тұтынушының құқығы бұзылған жағдайда, мысалы әр сала бойынша, дүкенде болсын, болмаса жаңағы қызмет көрсету жерінде болсын, сол жерде сол платформа арқылы тұтынушы өз наразылығын, болмаса өзінің жаңағы арызын жазып, шағымдануға, жүгінуге толық мүмкіндік береді. Ол тұрғындар үшін тиімді ғой, иә. Ол тұрғындар үшін өте тиімді, өйткені бұл кісілер біздің департаментке келіп, уақытын созып бөліп, ондай жол бермеу үшін дәл сол мысалы дүкенде бұзылса, сол жерде мысалы фиксировать етіп, жаңа фото, видео фиксациясы бар, одан кейін жаңағы арызға соның бәрін тіркеп, сол платформаға жолдаса, ол автоматически уже бізге түседі ол арыз, біз қаралаймыз.
нанда көрсөтүлгөн убакыттын ичинде чара колдонууга департамент өзүнүн жумуштарын аткарады. Агымдагы жылы аткарылатын жумуштар кандай болмок? Агымдагы жылы аткарылатын жумуштар бул бизде жанагы мынау азыркы таңда әлеуметтік желілер, Facebook, Instagram, басқа да әлеуметтік желілерде тұтынушылардың құқықтарын бұзылған бір іс-әрекеттер болады жолдары. Көп мысалы жаңағы қыстық жылуға кейбірлер жазады мысалы. Біз соны выявлять дейміз ғой, былай айтады. Анықтап. Анықтап, сол жағдайлар болдырмауға тырысамыз. Яғни сол именно сонда жаңағы анықтау жұмыстарын жаңағы әлеуметтік желілерден біз алып жұмыс атқаруымыз керек. Одан кейін екінші жұмысымыз жаңа айтып отырмын ғой, е тұтынушы деген платформаға біздің тұтынушыларға көбісі білмейді қазір. Негізгі міндетіміз қазір негізгі жұмысымыз ол жаңа тұтынушыларды осы жүйені ақпараттандыру жұмыстарын атқару, күшейту. Жаңағы средств массовой информации дейміз ғой, бұқаралық ақпарат жолдары бойынша, одан кейін Facebook, одан кейін өзімізде жаңа осындай жағдайларды пайдалана отырып біз халыққа түсіндіруіміз керек. Осы жаңа платформа ашылып жатқан платформалар бойынша сол негізгі жұмыстардың бірі. Одан кейін тағы айта кету керек, мынау бүгінгі тұтынушылардың құқықтарын қорғау күніне орай бізде іс-шара атқарылды. Мысалы қоғамдық бірлестіктеріміз бар. Осы Жамбыл облысының өңірінде үш қоғамдық бірлестіктер бар. Активно осылай жақсы жұмыс атқарып жатқандар оны айта кету керек. Ғасыр сапасы, одан кейін азаматтық құқықтарын қорғау комитеті деген қоғамдық бірлестіктер бар. Ирина Геннадьевна деген кісілер, одан кейін жаңа Дзюб Алексей деген кісілер қоғамдық бірлестіктер, олар өте активно жұмыс атқаруда. Яғни жаңағы айтып отырмын ғой, мынау бірінші екінші сатыдан шешілмеген сұрақтар бойынша ол кісілер сотта атқаруда, мынау тұтынушыларға көмек көрсетілу жұмыстары атқарылып жатыр. Осыны бүгінгі нені пайдалана отырып осы телевидениені мен айта кетейін. Мысалы бүгін Жанна Өрметханқызы Токулиева жаңа ғасыр сапасы қоғамдық бірлестігінің заңгері біздің министрдің марапатымен марапатталды. 15 наурыз дүниежүзілік тұтынушылардың құқықтарын қорғау күніне орай ол кеше өтті. Жаңағыдай заң жүзінде көмек береді, үшінші саты бойынша. Ол кісі не только үшінші сатыны, бірінші саты да көмектеседі, но бірінші сатыны шешілмеген жағдайда екінші саты, енді жағдайлар бар. Сотқа дейінгі жеткен жағдайда, иә? Иә, өйткені қазіргі таңда бізде жаңағы мораториямыз бар ғой. 2023 жылға дейін бізде мораторий, но шағын кәсіпкерлерге біз ешқандай жаңағы тексерістарын жүргізбейміз. Иә, сондықтан сондай жағдайларда олар өздері мысалы жаңағы қоғамдық бірлестіктердің арқасында сотқа жүгінеді, сол жұмыстарды атқарады. Енді тағы да бір айтып кетерім бар. Мынау құрметті тұтынушылар, барлығымыз сауатты болайық. Мынау барлығымыз жаңағы айтып отырған кәсіпкеріміз де, сол айтып отырған қызмет көрсетуші де үйден шыққаннан кейін ол кісілердің бәрі де тұтынушы болып табыламыз. Сондықтан мынау тұтынушылардың құқықтарын қорғау заңын біліп өзінің құқықтарын білген өте бір керемет жағдай болады. Өйткені ол кез келген қадамда кездесетін жағдай бол. Мынау қоғамдық көлікте болсын, болмаса жаңағы қоғамдық тамақтануның общественный питание дейді ғой, ресторандарда, кафелерде, қоғамдық жерлерде көп жерде бұзылады тұтынушылар. Оны бізде айтып отырмын ғой, орташа деңгейде халық қазір мынау тұтынушылар құқықтарын қорғау саласы бойынша өзінің құқықтарын орташа дәрежеде біледі. Сондықтан қазіргі максимально түрде бізде департаменттің осы негізгі өзінің міндеттерін жұмысын атқарып жатыр. Осы ақпараттандыру жұмысының бірі, осыны ақпараттандырып халықты жеткізу жұмыстарын атқарып жатыр. Яғни алға қойылған жоспарларыңыз биылғы алға қойған жоспарларымыз осы мынау жаңағы
21 жылдың қаңтар айынан бастап аталған платформаны осы халыққа біз жеткізуіміз керек. Байқадам Еркінбекұлы, сізге бүгінгі толымды ақпарыңыз үшін рахмет. Құрметті көрермендер, біздің байланыс телефон нөміріміз 34-66-49. Көкейде жүрген сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Ал біз сіздермен келесі аптаға дейін қоштасамыз. Амандықта жүздескенше.